Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге ютубер лайв канал. Достар, каналға жазылыңыздар, лайктарыңызды басып қойыңыздар, коммент қалдырыңыздар. Достар, мен не 90 мың подписчикке, 100 мыңға жетейін деп қалдық. 100 мыңға жеткеннен кейін тағы да бір видео түсіретін боламын. Және де міне, спорт развлечение видео түсу керек еді. Тағы да видео түсіремін, достар, құдай қаласа. Не, мен бөлмем бар, общагада Киа Рио деген машинам бар, достар. Және де менде итім бар, 2 жаста, 2 жастағы итім бар. Міне, көрсетейін, Құтжол аты, мужской, еркек. Не, айтпақшы, менің әйелім бар. Не, бізге сөйлесу керек дейді. Неге бірге жүрдік? Не, тастап кетті. А, жоқ, бала. Біз, әйелім ғой менің, бала жасайық дейді. Достар, бұл қалай? Ойында бұндай бар ма, не? Мен бұған түсу керекпіз дейді. Достар, мен ойыма не кіріп жатқанын білсеңіздер ғой, достар. Өз өзіме, достар, өзіме сене алмай отырмын. Менің әйелім аяғы ауыр менен екен. Менде бала туады дейді. Достар, комментқа қалдырыңыздаршы, мен баламның атын қою керек боламын ғой. Комментке жазыңыздар, аттар жазыңыздар. Ең жақсы ұнаған атты қоятын боламын. О да мүмкін сіздің атыңыз жүрген шығар, кім біледі. Аквапаркке апарайық, әрине, көңіл көтерілсін. Аквапаркке апарамыз тағы да. Иә, 30 доллар ақшам көп, достар. 100 мың просмотрға, подписчикке жететін болатын болсаңыздар, сізде осындай ақша көп болады және де көп нәрсеге жете береді. Достар, мен өзім сене алмай отырмын. Тезірек балам туылса, достар, сіздер комментке қалдырыңыздар, ат қалдырыңыздар, көптеген аттар қалдырыңыздар. Достар, мен саған өзімнен ұнағанын жазатын боламын. Пранкердің канал ашқан болатынмын, ютубер лайв канал. Достар, каналға жазылыңыздар, лайктарыңызды басыңыздар, коммент қалдырыңыздар, достар. Достар, мен өзіме сене алмай жатырмын. Достар, өзіме сене алмай жатырмын. Достар, сау болыңыздар. Достар, келесі кездескенше, 100 мың просмотр және де немесе бала туылғанда тағы да видео түсіремін.